Қаржыны сақтау бөлек, ал оны көбейте білу өнер. Бүгінде ақша сақтаудың түрлі амалы бар. Бірі жиған тергенін жылжымайтын мүлікке, екіншісі инвестициялық қорларға салғанды жөн санайды. Тағы бір түрі ақшаны түрлі қоржында сақтау. Соңғы уақытта елімізде мультивалюталық депозитке сұраныс артып келеді. Қандай валютада оның ақшасын сақтандыру керек? Бұл депозиттер Қазақстан кепілдік беру қорымен сақтандырылған. Әлемдік валюталардың тұрақсыздығынан қалай сақтанған жөн? Нарық бағамы мыңғы болған сәтте ақшаны көбейтіп, пайда табудың жолығандай. Қаржы бағдарламасының бүгінгі санында осы тақырыпқа кеңнен тоқталамыз. Мультивалюталық депозит әртүрлі валютада бірнеше шот ашу мүмкіндігі. Биыл Қазақстандағы банктер жарты жылда жеке тұлғалардан 782,16 миллиард теңге көлемінде мерзімді және шартты салымдар қабылдаған. Соның ішінде 501,15 миллиарды теңгемен сақталатын депозиттердің үлесінде. Ішкі валюта нарығында шетел ақшаларына да сұраныс артқан. Жағдайды тұрақтандыру үшін ұлттық банк екі рет интервенция жасаған белгілі. Ақша құнын жоғалтпау үшін салымшылар мультивалюталық депозитті көбірек таңдай бастады. Жиналған қаржы ешқашан артық болмайды. Табысыңызды еселеу үшін депозитке саларда банктердің пайыздық мөлшерлемесі мен шарттарына назар аударған жөн. Бұл мамандар кеңесі. Депозит деген ол халықтың ақшасын сақтандыру деген сөз. Себебі қазіргі заманда үйде халық ұстай алмайды. Көбірек ақшасын үйде ұстай алмайды. Ол заман уже кетіп қалған. Сол үшін ең жақсы, ең оған тиімді ол ақшаны депозитке салуға. Мультивалюталық депозит неге жасайды? Себебі халықта қазір көп нәрсе ол Ресейге барады, Қытайға барады, шетелге барып тұрады. Ақша сақтаудың әмбебап жүйесі әлемде кеңінен танымал. Бір мезетте теңгемен қоса шетел валюталарында сақтауға болады. Мультивалюталық қызметтің тағы бір артықшылығы есепшотты әлемнің кез келген жерінде шектеусіз толықтыруға мүмкіндік бар. Клиентке банкке келіп басқа шоттар ашып керек емес. Жаңа қағаздар азаяды. Бір шарт бойынша 4 шот ашылған. Ыңғайлығы сонда. Жаңағы клиентке қолында доллары болса, немесе оның банкте счеты теңгеде болса, бұған тағы бір шарт алшу керек болады. Барып уақыт өткізу керек болады, оны очередьте отыру керек. Яғни әр валютаға арнап жеке есеп шот ашудың қажеті жоқ. Қарапайым тұрғындар үшін валюталық тәуекелдерді сақтандырудың тиімді тәсілі мультивалюталық депозиттер. Қазақстанда әзірге екінші деңгейлі 6 банк әмбебап депозитпен жұмыс істейді. Айына әр банкте орта есеппен 15-20 есеп шот ашылады екен. Клиент қалған кезде қолында қандай валюта бар, сол валютпен келіп басқа шарт ашпай, сол бір шарт мультивалют депозитке ақша сала беруге болады. Теңгесі болса, доллары болса, немесе евро болса, ресей рублі келіп жаңа шартқа сала береді. Теңгеден долларға айырбастау, немесе доллардан евроға айырбастау тегін болып келеді. Бұған комиссия алынбайды. Шоттан ақшасын алмай, кассаға бармай, жаңағы операцияның барлығы компьютердің ішіне өтеді. Және бұл депозиттер Қазақстан кепілдік беру қорымен сақтандырылған депозиттер. Бұлар 24 айға ашылады, немесе 2 жыл деп айтуға болады. Мультивалюталық депозитті қашықтықтан басқару оңай. Былайша айтсақ, өз салымын бақылау мүмкіндігі шексіз. Салымшылар саяхаттап шетелге шықса, қажеттілігіне қарай кез келген валютаны жұмсай алады. Мұндай депозиттері ақшаны бір валюта шотынан екіншісіне аударуға мүмкіндік береді. Одан есептелген сыйақы жоғалмайды. Қаржыгерлер салымшылар табысын көбейтіп, банк секторына құйылған ақшаны Қазақстанда алып қалудың амалын табуға кірісті. Но мы решили сфокусироваться именно в бюро на инвестиционной грамотности. То есть что это такое? Это как раз таки как хранить деньги, куда их вкладывать и какие. Халықтың қаржылық сауатын көтеру біздің бюроның мақсаты. Мәселен, тұрғындар көбінесе теңгесін депозитте сақтады. Себебі пайыздық мөлшерлемесі жоғары. Бірақ нарықтағы жағдайды ескеру қажет. Ұлттық валюта бағамы құбылған сәтте салымшының ақшасы құнсызданады. Келешекте депозиттерден бөлек инвестициялық жобалардан пайда табуды үйреткіміз келеді.
барлық қаржылық операциялар біздің орталықта жүзеге асырылса, ақша шет мемлекетке кетпейді. Жер жаханда депозиттерден өзге инвестициялық жобалардың тиімділігі артып келеді. Ол үшін халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру шарт. В мире происходит то, что очень появляется много автоматизированных платформ, где можно через приложение инвестировать деньги в какие-то там, допустим, рынки или какие-то там портфели. Да? Әлемде түрлі қосымша арқылы ақшаны қашықтықтан басқарып, пайда табудың жолы көп. Өкінішке орай ол жүйені біз пайдалана алмаймыз. Қазақстанда оған мүмкіндік беретін заң әлі қабылданған жоқ. Инвестициялық жобаларға ақша салса, пайданы еселейді. Астана халықаралық қаржы орталығы іске қосылса, тұрғындарға ыңғайлы 1-2 жобаны сынап көрмекпіз. Ол арқылы ақшаны көбейтуге мүмкіндік мол. Доступ людям, чтобы они зарабатывали в разных валютах и зарабатывали не маленькие проценты, а больше. Салымшылардың ақшасына депозиттерді кепілдендіру қоры кепілдік береді. Миллиондаған адамның сеніп тапсырған қаржысы мемлекет бақылауында. Банктың жұмысы тоқтаса, қор теңгеде сақталған 10 миллион теңгеге дейінгі өтемді төлейді. Ал шетел валютасындағы депозиттер бойынша 5 миллион теңге өтейді. Салымды бір валютада емес, бірнеше валюталық кәрзеңкеде ұстау шетелдік компаниялармен жұмыс істеуде қолайлы. Или евромен Европаға. Сонда ақшаны сол евромен де ұстауға болатын мүмкіншілік беріп отыр банкілер. Себебі банкілерге қазір олардың да көп ақшалары шетелден де шақыруға болады ол ақшаны инвестиция ретінде. Сол үшін оларға да тек қана теңге емес, басқа ақшалар, басқа валюталар да тағы керек. Сол үшін банкілер сол халықтан жинайды. Ол ақшаны, оны сақтандырады, кішкене көбейтіп мүмкіншілік береді азаматтарға. Сол үшін оның жұмысы үлкейе береді, көбейте береді. Сонымен банкілер өзінің пайдасын көреді. Ұлттық банк бекіткен тәртіп бойынша төл валютаға берілетін жылдық пайыздық мөлшерлеме 13%-дан кем болмауы тиіс. Басты басымдық теңгеде. Енді біздің ұлттық теңге, ұлттық валютамыз теңге болғасын, бұл валютаға пайыз мөлшерлемесі көбірек болады. Себебі біздің төлеу немесе жаңағы қолданысқа күнделікті қолданысы теңге. Сол себептен біздің теңгемізге мөлшерлемесі көбірек болады, елімізде теңге болғасын. Қазіргі мультивалюталық депозитте 13.2 жылдық пайыздық мөлшерлемесі. Доллар және евро, ресей рублі 1.5% болып келеді. Соңғы 2 жыл көлемінде Қазақстанда долларсыздандыру саясаты жүргізіліп келеді. Қаржы нарығында теңгені күшейтуге сеп болатын қадам. Ұзақ мерзімді жүйелі жұмыс тоқтамайды. Осы жылы заңды тұлғалардың доллардағы депозиттік үлесі 70-43%-ға дейін азайғанын байқаймыз. Жеке тұлғаларда 80-54.18%-ға кеміп отыр. Мультивалюталық депозитті қолданатындар ірі инвесторлармен жұмыс істейтін компаниялар. Еліміздегі банк депозиттерінде шетел валютасында ақша сақтауға тыйым салынбайды. Себебі Қазақстан жаһандық өркениеттің бір бөлшегі. Үлкен нарықтың өз талабы бар. Күлер рубль, ресей рубль ұстайды, бүрлер евро, бүрлер доллар, бүрлер теңге. Жаңағы сондықтан бұлардың қазір сұранысы өсіп жатыр, мультивалюталық ыңғайлығына байланысты. Ұлттық банк төл валютаның тартымдылығын арттыру мен теңгедегі құралдардың кірісін барынша көбейтуге мүдделі. Қалай десек те, қаржы нарығындағы жағдайды бағамдап, табысты көбейтудің тиімді жолын таңдау салымшының өз еркінде.